Сәлем, достар! Мен кезекті Пиндодадан берген заказдарым келді. Бұйырса осы YouTube каналын жүргізем деп ойда, мен осындай штативтерге заказ берген болатымын. Бұл штатив сайтта бағасы 2,5 мың тенге болды. Весі келуі мен бірге 4,5 мың тенге болды. Жарықтығы, бәрлығы маған өзіме ұнады. Келесі видеода осы штативпен видео түсірген болатымын. На видеода сол штативке телефонды қойып, мені видео түсірдім. Жарықтығы, качестволары, бәрі өзіме ұнады. Бұл штатив, монопад и штатив. Столға осылай аяғын ашып қойып, телефон қойып қойып, түсіруге болады. Және де бір жаққа шығатын болсаңыздар, монопад ретінде қолдануға да болады. Аяқтары жиналып, міне, осылай ұзын болып шығады. Еще лампочкасы бар, освещение беруге, зарядкасы, келесі тапсырсым, бұл менің коврик для тренажера, или коврик для йоги деп аталады, арықтаудамын, нет білдіріп отырмын. Енді келесі заказым, бұл менің сумочка женская. Пиндуда сайтында маған үлкен болып көрінген сияқты еді, вроде бы отзывтарында да фотосын көргенде үлкен сияқты көрінді, бірақ ожидание реальность болды менде, потому что кішкентай.